Сенің бала шағасы бар, роднойың. Е, Макстың тойына барасың ба? Е, жоқ, қатын төркініне кеткен, төрт бала шаға қарап отырмын ғой. Өзіміз бармасақ та, Каспийден барады ғой жаңа. 7000 теңгем бар, соны салып жіберемін. Е, не жеп жатсың? Құрт қой жаңа, балам жепті да, столдың астына тастап кетті. Тауып алғанмын ғой жаңа. Шаң болмай ма ол? Ай, бала жеген ғой. Е, нормально киім алсаң, мынау мен жүргенге бір жыл болды ғой. Ой, ана памперс майда шүйдеден артылмай жатыр ғой. Е? 40 теңге бар ма бір памперске, жетпей тұр еді бір. Номер қандай енді, звондап? Ей, звондама. Бала оянып кетеді, жаңа әрең ұйықтатып шыққанмын. Кілт бар менде қазір. Е, құрт жейсің ба? Берші, мә, берші. Біреуін жеймін да, қалған балама апарамын мен. Балам жақсы көреді құртты ше. Е, берші біреуін. Ей, жейсіңдер ғой сен. Балдарға барып келейік та. Ей, қызым, садикке апару керек қазір. О, садикке баратын болған ба не уже? Үлкен мектеп бітіріп жатыр ғой. Аралассаңдаршы кішкене. Е, братан, мынаның арты шашылып кетті ғой машинаның. Иә, кеше бала шаға отырған, сгущенка төгілген ана жерге, отырып қалмашы, иә, былай отырса. Ойбай. Wanna